Өскеменде қалалық өзін-өзі басқару кеңесінің мүшелері шаһардағы бағаны бақылауға кірісті. Белсенділер күніге базар, дүкендерді ғана аралап қоймай, тұрғындардан түскен шағым бойынша жедел жұмыс атқаруда. Кез келген сауда нүктесіне ешбір ескертусіз келетін тексерушілер сол жердегі тұтынушылармен тікелей тілдесіп, мән-жайды анықтайды. Өзін-өзі басқару кеңесі ешкімнен бір тиын алмайтын қоғамдық ұйым болып есептелінеді. Ұйым белсенділері елбасы тапсырмасын орындауға өз үлестерін қосу үшін қала әкімдігімен бірігіп комиссия құрып бағаны бақылауда. Комиссия өкілдерінің айтуынша азда болсын жұрттан шағым түсетін жайттар кездесіп жатыр. Бастысы ондайда сауда орындары тез арада тәртіпке шақырылуда. Кеше қант жайында шағым түсті. Оның базар несіне басшына звондап несін кемшілігін бәрін жойды. Біз ана түскен арызды сол кезде уақытында шешеміз. Осы бағаны ұстап тұру керек. Өйткені біздің халыққа осы дағдарыс халықтың мойнына түспеу үшін. Дегенмен қаладағы кәсіпкерлер бүгінгі жағдайға үлкен түсіністікпен қарауда, дейді белсенді топ мүшелері. Сондықтан бұлар базар сөрелерінде аса бір шарықтаған баға көрінбейді. Ешқандай әсер еткен жоқ сол баяғы бағада. Сол хозяйствоның малын әкеп өзіміз сатып тұрмыз. Мен бағадан өзгеріс байқамадым. Бұрын қандай бағамен сатып алдым, қазірде тура сол бағамен алып жүрмін. Жұмыс неғұрлым ашық әрі әділ жүру үшін комиссия базардың қақ ортасына өз өкілдерін отырғызып қойды. Ол қарапайым тұрғындардан арыз шағым ұсыныстар қабылдайды. Бұл ескертулерді елеместен теңге бағамының өзгеруін өз пайдасына асырып жатқандарды дер кезінде анықтауға мүмкіндік бермек. Оның үстіне тұтынушылар жедел желі арқылы да өз ойларын жеткізе алады. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен.